Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен біз үй жағдайында өте дәмді және де қысқа арналған соленый огурцы мен помидордың соғын бірге жабамыз. Алдымен огурциымызды мұздай суға 2 сағатқа қойып қоямыз. 2 сағаттан соң стерилизовать етілген банкамызға огурциымызды, болгарскиімізді, әшімізді, 2-3 зубчик чесногымызды, дөңгелек бұрышымызды, лавровый листімізді салып, үстінен хренімізді салып, огурциымызды банкамыз толғанша жайғастырып аламыз. Укроп қосамыз банкамызға. Бұл укроп бізге өте дәмді дәм береді банкамызға. Хрен болса біздің огурциымыздың қытырлақ болғанына әсер етеді. Барлық банкамызға жайғастырып болғаннан соң үстіне қайнап тұрған ыстық суымызды құйып шығамыз. Крышкасын жауып, крышкамызды міндетті түрде стерилизовать етілуге қажет. Крышкамызды жауып 15 минутқа қойып қоямыз. 15 минуттың ішінде біздің банкамыздың ішіндегі микробтар атылып кетпеу үшін микробтар өледі. Сол себептен де 15 минутта қатты қайнаған суымызды қойып қоямыз. Түсінікті болу үшін және де банкамызға қалай жайғастырған жайлы және видео салып қойдым. Видеодағыдай етіп орналастырып салсаңыздар болады. Үстінен ыстық суымыз қойып, крышкасын жауып қойдық. 15 минуттан соң крышкамыздың ашып суымызды төгіп тастаймыз. Міндетті түрде абайлап істеңіздер, себебі күйіп қалуларыңыз мүмкін. 15 минуттан соң суын төгіп тастағаннан соң үстіне банкамыздан 1 ас қасық қант және де 2 ас қасық тұз. Қосып және де жарты шай қасық уксусымызды құйып шығамыз. Уксусымыз біздің банкамыз атылып кетпеу үшін қажет. Егер де өздеріңізге кішкене сенімсіздеу болсаңыздар, 2 таблетка аспирин қоссаңыздар болады. Мен алдыңғы жылдар атылып кете бергендіктен бұл жолы 2 таблетка аспирин қостым. Атылмай әдемі болып тұрады екен аспирин қоссаңыздар. Менде помидорды соквайр жұмалкадан өткіздім. Соквайр жұмалкадан өткізіп, помидорымызды қайнатып аламыз. Қайнап болғаннан соң банкамызға құйып шығамыз. Помидорымызға басқа ештеңе қоспайсыздар. Тек қана помидордың соғын кастрюлямызға қайнатып, ыстық күйінде банкамызға құйып шығамыз. Помидордан қалған мякотты өзіңіздің қалауыңыз бойынша томаттар жауып алсаңыздар болады. О, тастамай. Соғын құйып шықтық. Енді закрывашкамен банкамызды бұрап шығамыз. Барлық банкамызды бұрап болғаннан соң ыстық күйінде қалың етіп одеяламен банкаларымызды орап қоямыз. Суығаннан соң банкамызды жайғастырамыз.